Қалада мектептер тапшылығын шешу үшін жеке кәсіпкерлер көмекке келді, бірақ жеке мектептер мемлекеттік тапсырыс негізінде жұмыс жасамақ. Салынып жатқан екі жеке мектеп Батыс екі мен Нұрақтөбе ауданында. Сондай-ақ облыстық техникалық және кәсіптік білім беретін 43 колледж бар. Бұл орта арнаулы оқу орындарында еңбек нарығында сұранысқа ие 97 мамандық бойынша жастар оқиды. Облыстық білім басқармасына нақтыланғандай, жылма-жыл колледждерде білім алушы түлектер саны артқан. Бір қуантарлығы жастардың тең жартысы жұмысшы мамандықтарын таңдайтын болған. Жаңа оқу жылында 34 мамандық оқытудың екі деңгейлі моделі бойынша дайырланатын болады. Яғни студент екі немесе бірнеше біліктілік бойынша тегін жұмысшы мамандығын алып шығады. Сонымен қатар білім басқармасы оқу орындарымен бірлесе сұранысты жаңа инвестициялық жобаларды ескере отырып мамандықтар ашу жұмыстарын да жүргізуде. Биылғы жылы 5 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында 5 жаңа мамандық ашылды. Еңбек нарығына қызмет көрсетумен жарық, газ дәнекерлеуші, машина өңдеу, құрылыс саласы бойынша мамандар қажет. Биылдыққа 200-ден астам аспаз, 97 кондитер, 130 тас қалаушы мен сылақшы жұмысқа орналасқан. Сонымен қатар білім басқармасы оқу орындарымен бірлесе жаңа кәсіпкерлік жобаларын қолға алмақ. Қалалық, облыстық әкімдік пен депутаттар тарапынан қолдау тапса, биылғы оқу жылында 5 жаңа мамандық ашылмақ. Олар аударма ісі, автоматты басқару орман шаруашылығы, метрология және сертификат беру ісі мамандықтары. Бұл жаңа техникалық пәндер әзірге қай орта арнаулы оқу орындарында енгізілетіні әзірге белгісіз. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік.